Урал қаласының іргесіндегі Подсёпный ауылы Теректауданына қарайды. Бүгін ауыл халқының мұн мұқтажын тыңдау үшін Теректауданының әкімі және басқа да бөлім басшылары түгелдерлік қабылдау өткізді. Қабылдауға жазылған адам саны көп, әрқайсысы әртүрлі сұрақпен келіп отыр. Бұлардың ішінде ел болашағы балалардың қамы үшін мектеп, балабақша қажет деді деп аудан әкімінің қабылдауына келіп отырған ардагер ұстаз да бар. Мектеп жөнінде, балабақша жөнінде келіп отқан азаматпын. Мен зейнеткер ұстазбын. Бала десе жаным ашиды. Қазіргі өскелең талапқа сай әрбір ұрпақ болашақтың кілті. Сондықтан олар толыққанды білім алу үшін барлық жағдай жасауға тиістіміз. Ауылда мектеп бар, балалар қазір екі ауысымда оқып жатыр. Ал балабақша кезегін азайту мақсатында мемлекеттік жекеменшік бағдарламасы арқылы бір балабақша салынған. Бұл балабақша әне-міне ашылады деп күтіліп отыр. Егер осы балабақша іске қосылса, ауылдағы балабақша мәселесі шешіледі деген үміт бар. Ашық әкімдік шарасы аясында мемлекеттік қызметтер туралы түсініктер беріліп, электронды қызмет алу жүйесі туралы да айтылды. Халыққа электронды қызмет түрлерін насихаттау болып табылады. Қазіргі таңда бізде барлық ауылдық округтерде өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары ашылып, сол бұрыштар арқылы халық өздерінің электронды цифровой қолтаңбалары болған жағдайда қызметтерді электронды түрде ала алады. Ашық әкімдікке келген әр тұрғынның өтініш-тілектері тыңдалды. Азаматтар ішінде кәсіп ашуды көздейтіндер де баршылық. Обратился ко мне. Мемлекеттік қызметтің ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында біз бүгін Подсёпный ауылында ашық әкімдік шарасын өткізіп жатырмыз. Халық өз сұрақтарын әкімге тікелей қойып, аудан әкімімен жүзбе-жүз кездесуге мүмкіндік алып отыр. Азаматтардың барлық сұрақтары ескеріліп, қажетті шаралар жасалатын болады. Қазір Подсёпный ауылы күн санап көркейіп келе жатқан ауылдардың бірі. Ауылдың былтыр ғана үлкен саябақ жөндеуден өтіп, халықтың игілігіне тапсырылған. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.